Так, ассалаумағалейкум жігіттер. Бізде Camry десятка 2-2 5 SFE. Керем ремен үзіліп кетті. Енді осыны, короче, ауыстыратын боламыз. Оған ауыстыру үшін мына крышканы шешпейміз. Мына крышканы шешеміз. И содан кейін мына генератор, ремен, ремен гур, соларды шешеміз дағы. Содан кейін астыңғы шкифті шешеміз. И мына дөңгелекті шешеміз. И по меткам қоямыз ғой, короче, екі жағында. Сөйтіп басқа ремен саламыз. Так, мына нені гантель ма? Осы подушканы шешеміз. 14-ке. Осы полный шешіп тастаймыз қазір бірінші. Одан кейін генераторды. Так, мына подушканы шештік. Қазір мынаны шешіп тастаймыз. Подушканың екіншісін. Так, жігіттер, мына бір жаңағы подушканың креплениесін қиындау болып отыр. Анау шетіне головка кірмейді екен. Соған енді накидноймен тарту керек болып жатыр. Ар жағында көрініп тұр мынау, сол екі болт бар сол жерде. Так, жігіттер, шешіп тастадық ГРМ-ді. Дешевый ГРМ салғанмын ғой, 3000 теңгелік. Қайтадан ауыстыруға барып едім, ол мен нормально, ешкім не қылып жатқан жоқ дегенге салып едім мен. Сөйтсем сол созылып кетіпті. Мына жақта жатыр ГРМ. Вроде нормально. Бөлініп кеткен уже. Қайда? Тістері кеткен. Үзілмеген, созылып кеткен, өстіп трещина бергенде ше. Енді қазір меткісіне қойып қайтадан астын үстін келтіріп зажиганиесін қоятын боламыз, ГРМ-ін салып. Мына жерде метка бұрын алдында ауыстырған кезде салғанбыз, сөйтсек мынада өшіп қалыпты шкифтегі. Енді қайтадан соны мына жерде тесік бар, көріп тұрғандарыңыздай. Осы тесіктен, короче, шеге ма бірдеңе тығамыз ғой, өйткені ар жағында головкаде не бар, тесік болу керек, дір кішкентай ойық. Сол ойыққа қарай кіргізіп, сонымен түзеулейміз де, и астын жасаймыз сосын. Так, жігіттер, келтірдім. ГРМ ремен салдым. Мына жердегі неге келді? Көрінбей тұр. Şimdi мына метканы келтірдім. Одан кейін астында келтірдім. Астында мынау жерде көріп тұрсыздар ма, қараңыздар. Көрсетемін өзім. Анау нені көріп тұрсыздар ма, не? Так, так. Мына жерде кішкене дүмпешік тұр ғой. Соған мына шкифте де кішкене метка бар, сол келу керек общий. Все, қазір жинаймыз, сосын походу көреміз. Так, жігіттер, бәрін жинап болдық. Бәрін как положено орнына қатырдым. Так, енді дөңгелегін саламыз. Қазір бірінші от алдырып көрейін деп тұрмын. Қазір от алдырып көрейік. Қалай болады екен. Полный бәрін чётко-чётко қойдым енді. От алмай қалмаса басқа нәрседен болуы мүмкін. Бісміллә. О, әдемі. От алып тұр жігіттер, ұнаса лайк басып, подписка жасап қойыңдар.